Ал Қарағанды облысында өткен тәулікте 13 қылмыс ашылды. Төтенше жағдай режимін бұзған 43 адам қамауға алынып, 9 тұлғаға айыппұл салынған. Бұған қоса 335 тұрғынға ескерту жасалды. Рейд барысында тәртіп сақшылары тыйым салынған 21 затты тәркілеген. Тінту кезінде тегіс ұңғылы 13 қару табылды. Сондай-ақ 6 есірткі сақтау фактісі анықталды. Айта кетейік, қазіргі таңда Қарағанды өңірінде жағдай тұрақты. Қала маңына кіріп шыққан көлікті тексеретін 8 блок бекет қойылған. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, коменданттық сағатты бұзғандар қатарында шетел азаматтары да бар. Төтенше жағдай режимі кезінде полиция бөлімдеріне 5 шетелдік азамат жеткізілді. Оның біреуі төтенше жағдай режимін бұзған үшін 10 тәулікке қамауға алынса, екеуі көші-қон заңнамасы бұзған үшін жауапкершілікке тартылды. Ал 2 азамат сот шешіміне дейін арнайы қабылдағышқа орналастырылды.